Қайырлы күн, 8-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Эксел оқулығының Students бүгін түсіндіріп беретін боламын. Яғни 5-ші бөлім Module 5 Reading for Pleasure. 53-54 беттерді талқылаймыз. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп алайық. Так, бұл жерде бізде Reading for Pleasure дегеніміз бұл көптеген шығармалар жайында танысатын боламыз. Шығармалармен бірінші Exercise 1 Characters дейді. Яғни кейіпкерлер. Look at the pictures, суреттерге қараймыз және де What do you know about these characters? Мына кейіпкерлер жайында не білесің дейді. Біріншісінде Шерлок Холмс берілген екен. Яғни Шерлок Холмс жазамыз. Very intelligent detective, интеллигентный детектив. Solves difficult crimes, яғни қиын қылмыс түрлерін зерттеген, observant and logical, және логикасы мықты дамыған адам екен. Келесі екінші Dorothy дейді. Dorothy kind, brave girl, ол мейірімді, ақылды қыз, wants to return home, үйіне қайтқысы келетін, helps her friends, достарына үнемі көмектесетін адам, Келесі Галам дейді. Strange creature, a bit obsessed with a ring, speaks to himself. Келесі Agent 007, James Bond, Secret agent, brave, clever, works for the government. Келесі Jim Lovell, astronaut, calm and responsible, saves his crew during a space mission. Осылай сипаттаймыз оқушылар. Екінші жаттығу Exercise 2. Read the famous lines from the film. Adaptation in the pictures. Match them to the characters in the pictures. Who said? Мына сөздерді қай фильмде айтты дейді, кім айтты дейді. Elementary, my dear Watson. Яғни оны Шерлок Холмс айтқан екен. My precious, Галам айтқан екен. There is no place like home. Dorothy. Houston, we have a problem. Jim Lovell. The name is Bond, James Bond, Agent 007. Келесі үшінші жаттығу Exercise 3. Listen to the plot lines 1 till 5 and match them to the pictures A till E. Яғни 1-ден 5-ке дейінгі сөйлемдерді тыңдаймыз, және де соны суретпен сәйкестендіреміз. Екінші жаттығуға қарап, яғни бұл жерде бірінші сөйлемді айтқан ол Шерлок Холмс екен, A суреті. Екінші сөйлемді C суретіндегі Галам айтқан екен. Үшіншісін B суретіндегі Dorothy. Төртіншісін E суретіндегі, яғни Jim Lovell. Бесіншісін D суретіндегі Agent 007 айтқан екен, Осылай жазамыз оқушылар. Келесі бізде төртінші жаттығу Exercise 4. Which story would you like to read? Сен қай оқиғаны оқыған келеді дейді, Яғни бұл жерде why дейді, неге дейді, I would like to read The Lord of the Rings. Because it's exciting and full of adventure. The characters are unusual and the story teaches about friendship and courage. Біз осы беттегі таныс емес сөздердің аудармасын жазып қойған болатын, сонымен танысайық, Reading for pleasure, бұл ләззат үшін оқу, яғни рахаттана оқу дегенді білдіреді, Келесі characters, яғни кейіпкерлер, detective, яғни ол детектив, solve crimes, қылмысты ашу, brave, battle, kind, мейірімді, creature, жаратылыс, obsessed, қатты әуестенген, precious, қымбат, secret agent, құпия агент, government, үкімет, astronaut, ғарышкер, mission, миссия, plotline, оқиға желісі, adventure, шынтырман оқиға, яғни приключение, courage, ол батылдық дегені білдіреді екен. Келесі бізде 54-ші бет, яғни 5A, 20,000 leagues under the sea. Теңіздің астындағы 20 мың жылдық, яғни оқиға, Енді осы жерде біз бірінші жаттығу Exercise 1. Why do you think people call Jules Verne the father of science fiction? Read the biography to find out. Яғни бұл жерде біз Julius Gabriel Verne деген адамның
өмірбаян оқып алуымыз керек бірінші. Енді сұраққа жауап береміз бұл жерде, яғни why do you think people call Jules Verne the father of science fiction? Ғылымның атасы деп неге атаған дейді, я? Жаңағы Jules Verne дегенде. Енді people call Jules Verne the father of science fiction because he wrote about inventions like submarines, spaceships, and the advanced technology before they were invented. His ideas were very imaginative and ahead of his time. Бірінші жаттығуға осылай жауап берсек болады. Келесі екінші жаттығу exercise 2, look at the pictures, суреттерге қараймыз. Which shows, яғни суретпен осы сөйлемдерді сәйкестендіруіміз керек. Бірінші, a man looking out of an underwater window. Яғни адам дейді, ер адам дейді, теңіздің астындағы терезеден қарап жатыр сыртқа дейді. Яғни ол би суреті екен. Келесі, a man falling into the sea. Адам теңізге қарай құлап жатыр. Яғни ол бізде sea суреті екен, я. Келесі, үшінші, two men getting onto a large ship. Ship дегеніміз бұл қайық. Яғни бұл жерде айтады, екі адам, two men getting onto a large ship дейді. Екі адам жаңағы үлкен кемеге, қайыққа мініп жатыр дейді. Келесі, some, яғни ол е суреті болады. Some divers discovering a giant oyster with a huge pearl. D суреті болады. Келесі, man standing on a submarine. A суреті болады. Енді осылай сәйкестендіріп аламыз. Келесі үшінші жаттығу exercise 8, listen to an adaptation of the beginning of the story 20,000 Leagues Under the Sea, and put the pictures in the correct order. Яғни үшінші жаттығуда біз үшінші жаттығудың жауабы, яғни correct order of the pictures, суретті бұл жерде ретімен қою керек. Бірінші сурет C болады, келесі сурет E суреті болады, яғни қатарымен ретімен, одан кейін A, B, D болады екен. Келесі төртінші жаттығу exercise 4. What do you know about the lost city of Atlantis? Яғни Атлантикадағы жоғалған қала туралы не білесің дейді. What did Professor Aronnax see while he was studying the ocean floor? Listen and read the extract to find out. Бұл жерде тыңдаймыз және жаңағы сұраққа жауап береміз. Atlantis was a lost ancient city under the sea. Теңіздің астындағы жоғалған қалаға жатады дейді, Atlantis деген. Professor Aronnax saw stone houses, тастан соғылған үйлерді көрді дейді. Streets and ancient buildings, ежелгі ғимараттар мен көшелерді көрді дейді. While he was studying the ocean floor, зерттеген кезде дейді. Келесі бесінші жаттығу exercise 5. Read the extract again and complete the sentences. Оқимыз, яғни the lost city, жоғалған қала деген бізде 55-ші бетте текст бар екен, сол текстті оқып сұрақтарға жауап беру керек мұнда. Яғни сөйлемдерді аяқтау керек дегенім. Бірінші, Captain Nemo took as nurse through the Indian Ocean to the Mediterranean Sea деп жауап береміз. Келесі, екінші, we sailed through the Mediterranean Sea and entered the Atlantic Ocean. Үшінші, there were stone houses and ancient buildings. Келесі, Atlantis did exist, but only Captain Nemo knew about it. Осылай жауап береміз. Келесі алтыншы жаттығу exercise 6, fill in since, so or such. Яғни осы since, so, such деген сөздерді бос орындарға жазуымыз керек. He turned on the outside lights since it was dark outside. It was such a bright light that they could see the ocean floor. Üçüncü, the buildings were so old that it looked like an ancient city. The fourth, they could reach a land easily since they were close to Europe. Осымен оқушылар, біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақтарда 55-56 беттерді түсіндіріп беретін боламыз, және де осы видеоның соңында Эксел оқулығының workbook'ының жауаптары шығатын болады. Видеоны көріп, достарымызбен бөлісіп кетейік. Ендеше